Армысыздар, 24 кезет арнасында жаңалықтар уақыты, студияда Қуан Шасанқызы. Бүгін сенат депутаттары кәсіпкерлікке қатысты заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізіп мәжіліске кері қайтарды. Алдағы уақытта құжат бекітілсе бизнес нысандарын тексеру 2,5 есе қысқарады. Мәселен, 2019 жылы мораторий енгізілгенге дейін 120 мыңға жуық тексеру жүргізілген. Бұдан былай жыл сайынғы тексерулер саны 45-50 мыңға дейін азаюы мүмкін. Ұлттық экономика бірінші вице-министрі Тимур Жақсылықовтың айтуынша, осы күнге дейін шамамен 3 мың нормативтік құқықтық акт қаралып, кәсіп иелеріне қойылған 128 мың талапты 10 мыңы бизнес жүргізуге кедергі келтіретіні анықталған. Мораторий действовал 3 года. Кәсіп иелерін тексеруге арналған мораторий 3 жыл күшінде болды. Өткен жылы 31 желтоқсанда аяқталды. Мораторийдің тоқтағанына 2 ай болса да, шағымданып жатқан кәсіпкер жоқ десек болады. Былтыр тәуекелдерді басқару жүйесін автоматтандыру бойынша біраз шаруа атқардық. Бұдан былай заңға бағынатын кәсіпкерлердің бизнесі қайта-қайта тексеріле бермейді. Заңды бірнеше мәрте белден басқандарға ғана талап күшейтіледі. Соңғы 3 жыл ішінде елімізде синтетикалық есірткі тәркілеу көлемі 10 есе артқан. Мәселен, 2021 жылы бұл көрсеткіш шамамен 100 келі көлемінде еді. Бұлай жалғаса берсе, болашағымыз бұлыңғыр болады. Өйткені елеткіш заттар интернетте қолжетімді бағамен сатылып жатыр, деді үкіметке сауал жолдаған сенат депутаты Геннадий Шиповских. Айта кетейік, елімізде есірткі таратқан 1000-нан астам адам қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Құрметті Олжас Абайұлы, мемлекет болып, қоғам болып кешегі мағжан сенген жастарды тәрбиелеп шығаруға бағытталған түрлі жобалар мен жаралар жүзеге асуда. Десе де сол жастарды қазіргі синтетикалық есірткі деген тұтынудың жаңа тенденциясынан сақтай алмай отырмыз. Елдегі есірткі саудасының өршуіне байланысты тікелей Қазақстан Республикасының президентіне бағынышты арнайы есірткіге қарсы қызмет жүргізетін жеке дара мекеме құру мүмкіндігін қарастыруды сұраймыз. Осы секілді мекемелер халықаралық тәжірибеде Ресей Федерациясы мен Аргентина мемлекеттерінде қолданыста бар. Абай облысында есірткі сататындар 20 миллион теңге табысынан қағылды. Семейлік полицейлер синтетикалық есірткінің ірі партиясын тәркіледі. Екі күдіктінің тұрғын жайын тінту кезінде жарты келден астам эфедрон табылды. Сондай ұсталғандардың қылмыстық бизнеске қатысы барын растайтын ұялы телефондар тәркіленді. Олар 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін, дейді мамандар. Мұмбешізден астам бір реттік есірткі дозасы тәркіленді. Олардың қара нарықтағы құны 20 миллион тенгеге бағаланып отыр. Аталған факты бойынша қылмыстық іс қозғалды. Күдіктілер уақытша ұстау изоляторына қамалды. Олар 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Квазимемлекеттік компаниялардағы сыбайлас жемқорлықпен күрес енді бұрынғыдан да күшейтіледі. Оған біліктілігін артырған комплаенс офицерлері үлес қоспақ. Осы орайда бүгін 300-ден аса маман Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясында өтіп жатқан республикалық семинарға қатысты. Екі күндік шарада сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет сарапшылары мен еліміздің тәжірибелі комплаенс офицерлері бар білгенімен бөліседі. Тікелей жоғары басшылыққа ғана бағынатын мамандар тиімді мониторинг жүргізумен ұйымдағы қызметтік тергеулерді ұйымдастыру бойынша біліктілігін арттырып, әлемдік және ұлттық стандарттар мен кейстерді талдайды. Шығыс Қазақстан облысында бір ұйым 300 миллион теңгеге интернет сатып алуды жоспарлаған. 300-ден жаңа мониторинг жүргізу арқылы, нарықтық бағаны зерттеу арқылы бағаны негізсіз екені анықталды. Одан кейін біз ұсыныс жібергеннен кейін волонтердің хабарламасы негізінде ұсыныс жібердік. Бізге жауап келеді: а, иә, расымен де ол 300 миллион емес, бағасы 3 миллионға түсіре алатындай біздің қабілетіміз бар. Қазіргі таңда жалпы елімізде 6000-ға жуық осындай ұйым бар. Ол ұйымдардың басты мақсаты осы ұлттық компаниядан бастап барлық мемлекеттікке бағынысты ұйымдарда жемқорлық фактілерін болдырмау, алдын алу, жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру бойынша жүйелі жұмысты жүргізу. Қостанайда ерекше балаларға арналған орталық ашылды. Әлеуметтік нысан бір мезетте 200 балаға тегін қызмет көрсетеді. Құрал жабдықтың барлығы заманауи үлгіге сай. Нысанда дене шынықтырумен қоса оқыту әдістемелік және еңбек терапиясы арқылы жаттығулар жасайтын бөлмелер бар. Мекеме облыс әкімдігі, Самұрық Қазына және Қазақстан халқына қорларының қолдауымен пайдалануға берілді. Оңалту орталығында жүрген бұл бүлдіршіндерге аутизм диагнозы қойылған. Бұған дейін олардың ата-аналары балаларын тек ақылы түрде емдеуге мәжбүр болған. Енді 200 балаға шақталған тегін денсаулық орталығы ашылды. Ата-аналар бұл жаңалықты көптен күткен.
қажетті құралдармен жабдықталған, орталықта көптеген білікті мамандар жұмыс жасайды. Және де балаларға жағдай жақсы жасалған, бізге ұнады орталықтың іші. Мекеме балаларды дәрісіз емдейді. Психолог, дефектолог пен логопед сияқты 100-ден астам білікті маман бар. Ава терапевтер, гончарный мастеріміз бар, кәсіби тігінші істейді. Сол балаларға не қандай қабілет өздеріне ұнайды, сол қабілетпен ертең өсі біздің центрден шығып кеткенде мүмкін біреуі тігінші болар, біреуі сәулетші болар. Орталыққа Самұрық-Қазына Траст қоры арқылы 150 миллионнан астам теңге жұмсалды. 16 орталық және аутизм бағыты бойынша біз енді Қазақстанда осы 1-2-3 жылдың ішінде осы бүгін 37-ші орталығымыз ашып жатырмыз. Жақында осы жылдың соңынан дейін осы ерте араласу орталықты осы Қостанай қаласында ашуға жоспарлап отырмыз. Ол жерде де бүкіл заманауиға сай қамтылған құрал-жабдықтар болады. Қазір облыс бойынша 400-ге тарта бала аутизм диагнозымен тіркеуде тұр. Бұл орталық оларды жүйелі түрде емдеп, ой өрісінің дамуына септігін тигізеді дейді мамандар. Данияр Сұлтанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай 24 кезет. Таразда 900-ге жуық оқушы республикалық ғылыми жобалар конкурсында бақ сынап жатыр. Жас ғалымдар 5 күн бойы 19 бағыт бойынша тың идеяларын ұсынады. Жеңімпаз атанғандар ел атынан әлемдік көрмелерге қатысады. 9-шы сынып оқушысы Назерке Амидолла нан мен ас ауқаттан көп қалдық қалатынын айтап, жас өнертапқыш сол қажетсіз нан қалдығын кәдеге жаратпақ. Жусан жоңышқа мен бидайге бегін нан қалдығына қосып, құрама жемнің бірнеше түрін жасаған. Тіпті оны жеген жануар тез арада ет қоса бастапты. Бұл қалдықтан табысқа кенеліп, экологияға келген залал көлемін азайтуға болады дейді оқушы. Өте тиімді десек те болады. Себебі басқа жобаларға қарағанда бұның жалпы жобаның құны 24 миллион теңге құрайды, өтелу мерзімі 9 ай. Бағасы да өте тиімді, себебі бұл нарықта жалпы сапасына қарай 2000-нан жоғары болып басылады азон сайттары бойынша. Ал біздің жобамыз 5 килограммдық құрама жемнің өзінік құны болатын болса 1220 теңгеден. Республикалық конкурсқа Назерке секілді 900-ге жуық оқушы жаңалығын ала келген. Олар жалпы білім беретін пәндер бойынша 679 жоба ұсынып отыр. Үздіктерді 70-ге жуық ғылым кандидаттары, PhD және ғылым докторларынан құралған қазылар алқасы анықтайды. 5 критерий қойып отырмыз. Негізгі критерий ол біріншісі ол жаңағы жұмыстың өзектілігі. И жұмысы мақсаты міндеті бұл самысы байды. Екіншісі оның ғылыми жаңалығы. Сол оқушының немесе түлектердің өз қолмен жасауы. Жалпы ғылымға қызық тұру ғой. Білімге ғылымға қызық тұру. Мысалы кез келген өркениет мемлекет болатын болсақ, бізде білім ғылым қатар жүру керек. Үздік шыққан жобалар ақштағы дүниежүзілік ғылым және техника көрмесіне қатысады. Сонымен қатар 20-ға жуық жеңімпаз бен жүлдегерге елдің беделді жоғары оқу орындарының білім гранттары беріледі. Мерей Байет, Бақшан Бапаев, Елдар Байділда, 24 кезе. Талдықорғандық оқушы Брайль әріптерін үйрететін құрылғы құрастырды. Жас өнертапқыштың туындысы қазақ, ағылшын, орыс тілдерінде жұмыс істейді. Диана Хасимова есімді жасөспірім өз идеясын 2,5 айда жүзеге асырған. Ұялы телефон, іспетті құрал, әріптік және цифрлық белгілерді дыбыстай алады. Арнайы батырмалармен басқару тетігімен жабдықталған. Электр тоғымен қуаттау мүмкіндігі де қарастырылған. Автор жобаны оқу орындарында қолдану үшін жасапты. Көмекші құрылғыны қазақ зағиптар қоғамы қоғамдық бірлестігінің өкілі Ақтан өткізіп, кітаптардың аудио нұсқасын дайындайтын студия ашты. Менің ойымша ол өте ыңғайлы, өйткені әр дыбыстарды тез айталады. Және дилей промежутығы бар, ол тек қана 3 секунд тұрады. 4 бағытымыз бар. Бірінші бағытымыз аудандағы библиотекаларды адаптация жасау. Екінші бағытымыз мүгедектігі бар азаматтарды библиотекарға оқыту. Үшінші бағытымыз тифлопедагогтарға оқуына ықпал жасау. Төртінші бағытымыз бұл аудиостудия мүгедектігі бар азаматтардың білімінің арттыруына және оны кітапты плоскопечатный емес аудио форматта оқуына көмек көрсетеді. Сайран көліне құстар оралды. Алматылықта жергілікті фаунаның қайта қалпына келе бастағанына қуанышты. Қазір көлде аққұтан, үйрек қаз жүзіп жүр. Тұрғындардың айтуынша құстар су айдынына тазарған соң келе бастаған. Еске сала кетейік, Сайранның түбін тазалау 2022 жылы қолға алынды. Жан жағын көгалдандыру, абаттандыру жұмыстары келесі жылға дейін жалғасады.
Мегаполис ортасындағы оазис. Қазір алматылықтар сайранды осылай атайды. Расында алып шахардың қақ ортасындағы шағын айдында ақұттан ұшып, үйрек қаз жүзіп жүр. Құстар бұған дейін де болған, бірақ соңғы жылдары көл лайланып, түбі ластанып кеткен соң көрінбей кеткен. Оған қоса сол маңдағы тұратын жұртшылық тұнба мен қамыстан шіріген иіс шығатынын айтып әкімдікке шағымданған. Айтатында жөні бар, көл түбі 50 жылдан бері тазаланбаған. 1971 жылдан бері ешқандай тазаланбаған көл. Сондықтан біз бірінші рет тазалау жұмыстарын жүргізіп отырмыз. 142 мың куб көлдің асында пайда болған лай. Соны тазалап алдық. 28 мың куб қоқыс шығарылды. Осы күнде сайран аумағында абаттандыру жұмыстары басталды. Абаттандыру жұмыстары осы 24-25-те аяқталады. Александр мен Людмила Ефименко бұл жерге жиі келеді. Күн сайын құстар көбейіп келе жатыр дейді. Тіпті өздері санақ жүргізіпті. Осыдан біраз күн бұрын дәл осы маңнан 50 шақты үйрек пен 4 аққұтан санағанбыз. Бүгін үйректің саны 100-ге жуықтады. Ал аққұтандардың тобына тағы біреуі қосылғанын айтады. Родился здесь. Осында туып өстім. Алматыны ешқандай қалаға айырбастамаймын. Қараңшы шығандай әдемі. Бұрын мұнда құстар шулап жататын, шағала көп болатын. Экологияны жақсартса, көлде құста, балықта болады. Сайранда қайтадан тіршілік пайда болу бастады. Біз осы маңда тұрамыз, күнде бір келіп кетеміз. Барлығы өзімізге байланысты ғой. Біз өзіміз суды ластамасақ, құстарға тиіспесек, қоршаған ортаны аялап ұстасақ жақсы болар еді. Қараңызшы, керемет көрініс емес пе? Ал фотограф Дмитрий Доценко аққұтанның көкбас балықты аулап тұрған сәтін суретке түсіріп алған. Ол да мұнда жиі келеді. 2 миллион тұрғыны бар қалада осындай жердің барын бәрі біле бермейді. Соны көпке танытқым келеді дейді. Бірнеше күн бұрын аққұтанның балық аулап тұрғанын түсіріп алдым. Сәтті фотоны түсіру оңай емес. Оның үстіне күн суық. Құстың балық аулағанын 3 сағат күттім. Көл маңында жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Кейін су толтырылса, құстар да балық та көбейетін шығар деп ойлаймын. Айта кетейік, сайран 1971 жылы салынған жасанды көл. Бастауын үлкен Алматы өзенінен алады. Жергілікті биліктің айтуынша демалыс орны алдағы 1-2 жылда жаңа кейіпке енбек. Яғни жұрт жазда сайранға келіп жағажай жағалайды. Ескекпен қайық есед. Ал қыста сырғанақ деп еді. Оған қоса биыл қала аумағындағы Қарасу тоғаны мен әуежай көлінің түбі тазартылады. Қарлығаш Қайыпбекова, Әбен Нарынбаев, 24 кезет, Алматыдан. Грузияда гидтер арасында дау туды. Салаға жауапты қауымдастық экскурсияны тарихта жақсы білетін мемлекеттік тілді меңгерген және арнайы біліктілігі бар мамандар жүргізу керек дейді. Ал екінші топ мұнымен келіспей өз уәждерін айтуда. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Жергілікті гидтер туризм саласында шетелдіктердің жұмыс істегенін қаламайды. Елде Ресей, Армения, Иран және басқа мемлекеттерден жол нұсқаушылар қаптап кеткен. Олар мемлекеттік тілді білмей, тарихты бұрмалай және ең бастысы рұқсатсыз тіркеусіз жүр. Есесіне бағаны арзандатып тастаған. Мы хотим условия для работы. Әділдік болса дейміз. Арамызға салық төлемейтін бөтен елдің азаматтары кіріп кеткен. Олар туристерге ойына келгенін айтып жатыр. Біз гид болуға жылдап дайындаламыз. Мұның бәрі еңбек. Көлденген көк аттыға жем болуды дереу тоқтату қажет. Шетелдік гидтердің ішінде ұяттылар да бар. Мәскеулік Анастасия Наума Грузияда туризм саласында тер төгіп жүргені 10 жылдан асқан. Бизнесін тіркеген үнемі біліктілігін көтерумен келеді. Ол да гидтердің жұмысына жауапкершілікпен қарауды қолдайды. Қандай да бір елге алғаш келген адам кез келген ақпаратты қабылдай береді. Сол арқылы пікір қалыптастырады. Десе де гидтің біліктілігін анықтау қиын. Мүмкін арнайы тест керек шығар. Бірақ грузин тілін білу міндетті емес деп ойлаймын. Мысалы, қытайлыққа ел мен жерді таныстырғанда грузинше білудің не қажеті бар? Ең бастысы тарих пен мәдениетті бұрмаламау керек. Былтыр желтоқсанда туризм туралы арнайы заң қабылданды. Ол 2025 жылы күшіне енуге тиіс. Онда барлық туроператорлар, агенттіктер мен гидтер ресми тіркелу керек деген бап бар. Бірақ дау шығарған мамандардың талабы ескеріле ме жоқ па, ол жағы әзірге белгісіз. Ернат Мелісұлы, Юлия Тужилкина, 24 кезет, Грузия, Тбилиси. Ақпараттар легі осындай, келесі эфирде жүздескенше.